Баршаңызға қайырлы күн. Өте дәмді, жұмсақ, ерекше болып шығатын медовый рулет жасаймыз. Видеоны соңына шейін көріп, менімен бірге болыңыздар. Алдымен рулетіміздің бисквитін дайындаймыз. Ол үшін жұмыртқамызға шым-шым тұзымызды, құмшекерімізді салып, миксердің төменгі жылдамдығынан бастап жылдамдықты ұлғайта отырып, осы массамыз көлем жағына ұлғайып, ағарғанша миксерлейтін боламыз. Жұмыртқалы массамыздың дайын болғанын білу үшін бенчикті жоғары қарай көтереміз. Сол кезде жұмыртқалы массамыз аққан кезде ізі ұзағынан сақталып қалатын болса, біздің массамыз дайын деген сөз. Сонан соң сұйық балымызды қосып, тағы да миксермен араластыратын боламыз. Енді құрғақ ингредиенттерімізді өзара араластырамыз, яғни ұнымызға қопсытқышымыз салып, осылай венчикпен біркелкі болғанша жақсылап араластырып аламыз. Жұмыртқалы массамызға құрғақ ингредиенттерімізді електен өткізе отырып, екі этапқа бөліп қосамыз. Және лопатканың көмегімен жоғарыдан төмен қарай абайлап, осы массамыз түсіп кетпейтіндей етіп араластыруымыз қажет. Бірінші этаптағы ұнымызды қосып болған соң, массамызды араластыру қиынға соғады. Сол себепті сүтімізді құйып алып араластырамыз. Және де екінші этапқа қалдырған ұнымызды електен өткізе отырып қосып араластырып, қамырымызды жасап алатын боламыз. Отызда 40 размері бар противенімізге пергамент қағазын төсеп, қамырымызды құйып, біртегіс етіп жайып шығамыз. Қызып тұрған духовкада шамамен 10-12 минут 180 градуста пісіретін боламыз. Беті қызарған соң бисквитімізді аламыз. Қатты күйдіріп жіберетін болсаңыздар, сіздердің рулеттеріңіз оралмай қалуы мүмкін. Ягодный прослойкамызды дайындаймыз. Ол үшін сотейникке малинамызды саламыз. Мен морозилниктен шыққан малинаны пайдаландым. Алдын ала ертіп алған жоқпын. Оған жүгері крахмалын саламыз және құмшекер салып, астын үнемі араластыра отырып, жай отта ұстаймыз. Осы массамыз шамалы ерігенін күтеміз. Еріген кезде блендермен еземіз. Езіп алған соң, әлде де шамалы қозғап астын осы массамызды сәл қоюланғанын күтеміз. Қоюланған соң бөлек ыдысқа аударып аламыз және суытамыз. Міне біздің бисквитіміз дайын болды. Беті осылай қызару керек және жұмсақ болып шығады. Енді қағазын алып тастаймыз және толығымен суыған күтеміз. Мұздай 33-35% сливкемізді миксердің жылдамдығын жайлап ұлғайта отырып, шамалы қоюланғанша миксерлейміз. Оған қант ұнтағын салып араластырамыз. Мұздай холодильниктен шыққан творожный сырымызды қосып, миксерлеуді жалғастырамыз. Өзінің формасын жақсылап ұстап тұратын крем болғанша миксерлеуіміз қажет. Міне біздің креміміз дайын болды. Енді рулетімізді жинауға кірісеміз. Рулетімізді қойып, бетіне кремімізді біртегіс етіп жайып шығамыз. Өзімізге ыңғайлы болу үшін
ягодный прослойкамызды осындай кондитерлік мешокқа құйып аламыз және дәл видеодағыдай құйып шығамыз. Рулеттің бір шетінен бастап абайлап ораймыз. Рулетімізді орап болған соң пищевой пленкаға не болмаса кондитерлік мешокқа орап, холодильникке кем дегенде 2-3 сағатқа креміміз кожамызға сіңгенше салып қоямыз. Рулетімізді дәл осы күйінде қалдырсақ болады, бірақ мен сәндеуді жөн көрдім. Сол себепті кондитерлік ақ глазурды микротолқынды пеште 10 секунд сайын араластыра отырып ертіп алдым. Және де бізге осындай пленка қажет болады. Осы пленкаға жақсылап жуып, бетін спиртпен сүртіп, осы шоколадымызды құйып бір тегіс етіп жайып шығамыз. Шоколадты сары түске бояуды ұмытпаңыздар. Мен видеода бояуды ұмытып кеткенмін. Рулетіміздің бетіне пленкамызды қойып, осылай орап шығамыз. Және де жарты сағатқа холодильникке салып қоямыз. Мен жарты сағатқа холодильникке салуды есімнен шығып, сразу алып көрген едім. Менде шықпай қалды біріншісі. Екінші істегенім шықты. Және де оны мен сары түске бояуды ұмытқан жоқпын. Жарты сағаттан кейін пленкамызды жайлап, бір шетінен бастап абайлап алып тастаймыз. Және де рулеттің артық шеттері болса, екі шетін пышақпен алып тастаймыз. Араның ұясына ұқсау үшін бет жағынан сұйық мёттан осылай тесіктерге құйып шығамыз. Рулетімізді кесер кезде міндетті түрде ыстық және құрғақ пышақпен кесеміз. Сол кезде идеальны болып кесілетін болады. Міне біздің рулетіміз осындай болып шықты. Өте дәмді, ауызда ерейді. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Бұл сіздердің дастархандарыңыздың көркін ашатыны сөзсіз. Егер сіздерге видео ұнаса лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер. Келесі видеода жолыққанша сау саламат болыңыздар.